2000 жылдардың атмосферасы, шоу-бизнестің қаймақтары, сән қой, селебрити. Біз бүгін Саймонның туған күндеміз. Алпысқа тарта танымал жиналған тусовка Сеймо 26-ға толып жатыр. Әркез эпатаждан бір елі жымайтын Моля бұл жылы да дәстүрін бұзбаған банданадан көйлектік киген. Аутфитіңа тоқталайықшы, мынау деген сұмдық қой енді. Түсіндірші бізге. Мұйым жетпей жатыр менің. Негізі мен Алматыдағы банданалардың бәрін теріп алдым. Менің үстімде 15 штук бандана, соны маған кереметті Татьяна деген дизайнер кісі жасап берген болады. Қанша уақытта? 2 күнде жасадық. Я, мына вообще мероприятие, пати, вечеринканың бәрін 5 күн шамасында жасап бітірдік. Қанша кетті? Где-то 3 миллионда кеткен шығар, болмаса көпірек шығар. Кейбіреулерін санаман. Образға қанша кетті? Образға 15 мың теңге кетті. Оля туған күніне тыңғылықты дайындалған, тіпті өзіне керекті тізбектеген, wishlist те жасап шыққан. Список желанияда не нәрселер болды, айтайықшы бір екеуін. Ең арзан нәрсе ол карандаш ұстайтын точилка 200 теңге тұрады. Шын айтам, мен уақытым жоқ соны алуға. Туған күннің қадірлі қонақтары қасында тұр. Сеймоны қай уақыттан бері танисыз? Сеймоны 2019 жылдан бастап, ең бірінші песнені ТНТ-ға шыққан кезде, поддержка беріп сөйтіп жаздым, одан кейін 2020-дан бастап бірге жақсы араласып кеттік та. Сен ше, мен өзім 2019-да Сеймоны бірінші рет көрдім, но она мне очень нравилась, но мы познакомились официально уже 2021-де. Бүгін не алып келдіңдер? Мен Моляға, Моля сумканы жақсы көреді, Майкл Корс сумкасын бердім, және Япониядан менде кішігірім сыйлық болды. Сенші, у меня не бренд, у меня то, что она хотела, короче. Она хотела себе витамины, такие, коллаген, и хотела еще кисточки, косметику, ой, чтобы делать макияж. Негізі Сеймодан интервью алып үлгеріп қалып жатырмыз, бірінші күннен кейін ол Таиландқа жол жүреді. Карди Бидің концертіне барады, представляете? Сол туралы толығырақ. Вторник күні кетем, Құдай бұйырса Таиландқа барам. Дос Сабаев деген досымыз екеміз бірге, сол кісімен бірге тойлауға барамыз. Дальше мен туған күнімді. Бүгін көріп отырғандарыңыздай ол кісі жоқ, себебі ол Америкада. Ол Америкадан Таиландқа келеді, сөйтіп бұйырса Карди Би, Крис Браун, Трэвис Скотт деген ағаларымыздың концертіне барамыз. Ағаларымыз деп, қазақ иландыр жүргенше. Апаларымыз, Карди Би апаларымыз. Апалары бар арасында. Айым осы туған күнге қатты дайындалғандардың бірі. Қанша күн дайындалдың, образың туралы айтсаң? Шынды айтсам, бірақ күн дайындалдым. Кеше күні бой подарық іздедім, күні бой өзіме образ іздедім. Тапқан сияқтымын. Бір қызық оқиға есіңде ма, мөлдірмен? Айт берші. Өте көп қызық оқиға, но это не для ваших ушей деп. Бүгін Ганвест келе ма? Ганвест ол деген Қазақстанда емес. Қой, ше. Бір сұрақ қойғым кеп тұр енді. Ганвест Нарахаде. Нарахаде, как всегда ма? Екеуіңнің кинотеатрда жалпы қыдырып жүргендерің тарап кетті, да? Бұл хайп па, әлден скоро новый фит па? Айып қой. Нет, кино көрге болмай ма? Жоқ, енді қатты тарап кетті, ғой, нереально. Енді кино көргенде тарап кетсе, енді солай болып қалды да. Тарамаса, мысалы, бәрібір де біз баратын едік та сол киноға. Күшті кино болды. Не кино көрдіңдер? Телеграмнан көрсетші. Продолжение в Телеграме. Дамы и господа, открываем, что же там внутри? Сеймоны құттықтап келген жұлдыздардың санды шек жоқ, сыйлықтар да астан төк. Осымен рэп ханшайымының тосасы тәмәм.